Менің есімім Қапонова Айзада Бақтығали қызы. Қазақ ұлттық музыка академиясының 2008 жылғы түлегі боламын. Қазіргі таңда Астана опера, опера және балет театрының жетекші солистімін. Және өзім бітірген сол Қазақ ұлттық өнер университетінің мұғалімі болып қызмет жасаймын. Негізі кішкентай кезімнен ән айтамын. Өсе келе сол талантымды ары қарай жалғастырайын деп әнші болғым келіп, әрине кішкентайынан ән айтқаннан кейін үйдегілерді отырғызып қойып концерт беретінмін. Сол кішкентай кезімнен сол құштар болып ән айтуға, әншілікті таңдап 18 жасында нота грамотасын біліп сол оқуға түстім. Негізгі бірінші оқуым Батыс Қазақстан мемлекеттік Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті музыкалық білім беру факультетін бітіргенмін. Ән айтып жүрдім ол кезде де, жаңағы жұмасына екі рет вокал сабағы болатын. Сол кезде вокал сабағы болып жүрген кезде сол университеттің Батыс Қазақстан университетінің қабырғасында жүргенде, концерттерге қатысып жүрген кезде мені сол филармонияның дирижерлары байқап, мені әнші етіп филармонияға жұмысқа шақырды. Сол жерде өлең айтып жүрдім. Өлең айтып жүріп бітірдім оқуымды, жақсы қызыл дипломмен бітіріп. Менің маған осы оқуға түсуге, осы академияны таңдауға негізгі себеп болған менің сол баяннан берген өзімнің марқұм болып кеткен мұғалімім Меңдіған Мергенбайқызы. Сол кісі мені былай қорқытты. Балам, дейді, ертең сен мына филармонияда жұмыс жасап жүрсің, оқуың бітіріп жатырсың, бірақ сенің дипломың сәйкес келмейді, ертең тексеріс келген кезде сен филармониядан шығарып тастайды деді қамағанын. Мен соған сеніп, жоқ, мен әнші боламын қалай да деп сол екі жаңағы вариант тұрды, немесе консерватория Алматыдағы, немесе музыка академиясы. Сол жолым түсі осы Қазақ ұлттық музыка академиясын таңдап осы жаққа келіп. Енді әрине өкінішке орай мемлекет біздерде тек қанаға бір оқуды грантқа береді, екінші оқу ақылы болатын болды. Сондықтан осы музыка академиясына ақылы бөліміне, вокал бөліміне түсіп, профессоры, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Омарбаев Қанат Нұрмұхамедұлының класынан бітірдім. Және де осы ары қарай оқуымды бітірген, бакалавриатты бітіргеннен кейін осы оқуға магистратурасында бітіріп, қазіргі таңда өзім жұмыс жасаймын, осы жерде мұғалім болып, өзімде шәкірт тәрбиелеп отырмын. Бірінші курста оқып жүргенде жаңағы Ақ жауын оркестрі бар болатын, Секен Тұрысбек ағамыздың. Сол жерде контрактмен мен жұмысқа орналасып, әнші ретінде сонымен жайлап таба бастадым. Одан кейін екінші курсымнан бастап Күләш Байсейітова атындағы мемлекеттік опера және балет театры болды ғой, сол жерге орналастым. Екінші курсымда хорға кірдім. Сөйтіп хорға кіріп жүріп, үшінші курсымда хорда істеп жүріп, сол Қалқаман Мамыр опера балетіне мен премьерасына шықтым. Енді оның бәрі Алланың берген дауысы. Одан кейін еңбек қой, еңбек, оқып жүріп ізденсең. Біздің мұғаліміміз айтатындай үнемі айтады, енді тек қана менің мұғалімім емес, көп музыканттар мұғалімдер сөйтіп айтады оқушыларына. Өйткені бір кішкене ғана процент жаңағы талант, қалған бәрі еңбектен келеді ғой. Музыкада еңбектене беру керек, еңбектене беру керек, еңбектене беру керек. Тек қана талантпен сен алысқа ұшпайсың. Ол өте бір, енді бұл опера өнері болғаннан кейін де көп кәсіби шеберлікті қажет етеді. Сондықтан іздену керек, жұмыс жасай беру керек. Әлі күнге дейін жұмыс жасаймыз, әлі күнге дейін ізденеміз, әлі күнге дейін бірдеңені таппай жүрген сияқты сондай бір сезімдер болады. Сондықтан студенттерге онанармен еңбектену керек. Университет бітіргеннен кейін мұғалім болып істеп жүрген кезде өзім магистратурасын бітірдім. Магистратурада оқып жүрдім ау деймін, есімде жоқ. Сол университеттің симфониялық оркестрімен
Испания елінің бірнеше қалаларын аралап, және көптеген басқа да елдерге, Германияға, Францияға, осы университеттің симфониялық оркестрімен көптеген гастрольдерге шықтым. Сол үшін біздің ректорымыз Айман Қожабек қызына үлкен алғысымды білдіремін. Осындай университеттің қабырғасында оқып жүріп, сол жерде еңбек жасап жүріп, осындай біздерге, студенттерге болсын, оқушыларға болсын, мұғалімдерге болсын, осындай мүмкіндік беріп жатырғанына. Қазіргі Қазақ ұлттық өнер университетінің студенттеріне тілерім. Сіздерге тек еңбектене беріңіз деймін. Бұл университетке түскеннен кейін, өнер университеті болғаннан кейін, әр түскен оқушы болсын, студент болсын, оның таланты бар деген сөз. Таланты бар, өнерге деген құштарлығы бар. Сондықтан тек қанағы еңбектеніп кәсіби шеберліктеріңізді шыңдай беріңіздер. Көп нәрсе тек еңбекпен келеді деп айта аламын. Өзім куәмін. Сондықтан еңбектене беріңіздер, ерінбеңіздер. Мен сияқты жаңа жұрттың соңынан университеттің есігін жауып, күзетшімен бірге екі есігін жауып шыға беріңіздер. Сөйтіп еңбектене беріңіздер. Тек жақсылық тілеймін.